Әлем жаңалықтары. Ирактағы ең ірі мұнай өңдеу зауыты орналасқан Байджи қаласын үкіметтік күштер толықтай қайта бақылауға алды. Бұл мәліметті билік өкілдері растап отыр. Бұдан бірнеше күн бұрын Бағдаттың оңтүстігіндегі зауытты жихадшылар басып алған еді. Әскерилердің сөзінше үкіметтік күштер Ирак пен Левант ислам мемлекеті қарулы тобымен қақтығысып бірнеше мүшесін мерт еткен. Дегенмен Ирактың солтүстігі мен батысы ең ірі әуе базасы мен бірнеше мұнай кеніші әзірге жихадшылардың бақылауында қалып отыр.